Ну, хотя бы тортты нормально жей аламын ба, жоқ па еще, міне. Мен деген бір костюм дайындап қойдым, білмеймін неге. Ұмытып қалдым. Еще какой-то бір пустота. Керек емес. Какой-то читерский зат. Айтпақшы, сәлем, сәлем, достар. Сен бүгін мен Баксмайн, және бүгін біз Крафтсман ойнаймыз. Достар, бұл Крафтсман и точка. Короче, бүгін мен деген торт жейін деген ғой, короче. Мына ауылдағы бір жительдің туған күні болыпты, сол деген бәрілерімізге торт берді. Сосын мен де білмеймін, түнде білмеймін, түннің ортасында ма, міне, түннің ортасында ма, кешке ма, сағат қазір көрейінші, сағат где-то 7:58 ба, сондай, короче, міне, мына ноутбуктан да көруге болады. Сөйтіп мен деген кешке деген торт жейін дегем. Ол деген мен деген бағана ма, сағат 6-ларда ма, бір сағат 6-ларда ма, туған күн тойлап едік жительдермен, короче. О, уже 8 болып қалыпты. Жақсы. Сөйтіп білмеймін, бір далада деген жительдер ағалап жатыр, біресе сладость дей ма, бірдеңе дейді, короче. Сосын мен қарасам, какой-то бір октябрь, октябрьда не бар екенін білетін шығарсыздар, сіздерге объяснение айтпай ақ қойсам болады. Мен оны деген садовский нәрсе деймін, короче. Сол. Сосын түсіндіңіздер. Сөйтіп мен де торт нормально жей алмадым, қазір мен шығам. Еще деген далада суық. Не. Сосын череп не істеп жүргенін білмеймін. Житель маған сыйлап қояды, жарайды. Жарайды, короче, кеттік. Немене? Мынау не? А? Какой-то бір тыквалар тұр. Жительдер, немені поздно тұрып алдыңдар? А поздно кеттің ғой, короче. Неге түнде жүрсіңдер, а? Сор. Сен білмейсің ба, бүгінде скоро сондай бір нәрсе, тыквенный праздник, короче. А, Хэллоуинді айтасың ба? Короче, сол. Сондай болайын деп жатыр, соған дайындалып отырмыз. Короче, сендер қатырасыңдар. Қатырасыңдар, короче. Сендер. Мынау не тағы да? Крипердің бастарымен еще. Еще біресе ағалап жатыр. Мен не болып жатқанын білмейсің ба? Білмейміз, короче, бір какой-то бір существо ма кел, бір житель келді. Деген бізге деген скоро сондай бір праздник болайын деп жатыр дейді. Бірақ та деген біз оған, мен оған алданбадым, өйткені ол білмеймін, бір улады ма, сондай нәрсе. Еш мен жительдерға айта алмадым, біз деген ондай тойламаймыз деп. Проблема ендеше. Түннің ортасы. Короче, сол. Еще мынандай бір какой-то бір структура. Жительдер деген, короче, еще қуыпты. Қуып жатыр. О, қайда түсіп кеттім? Мына жерде еще лошадьтар жүр. Мобтар жоқ. Анау не тағы да? Тағы бір шум естіліп қалса, кешіріңіздер. Достар, музыканы деген ссылкаға қалдырам. Короче, сборниктің музыкасы ғой бұл. Бір сборниктің музыкасы мынау. Так что сол сіздерге қалдырамын осы сборник музыканы. Ссылка описанияда, комментарияда. А жоқ, комментария жазбаймын. Короче, сол бүгін осындай бір нәрсе. Мынау не? Жарайды, көрейік. Жительдерді енді қайтару керек. Сол деген октябрь да енді, сол скоро еще жаңа жыл. Менде лук жоқ, бірақ лукты қазір жасау керек енді. Сол енді міне, сатып алдым. Білмеймін, бір житель де маған подарок дей салды да берді. Ол уже кішкене таң айтайын деп жатыр. Немене, жительдер немене қойды? Жительдер, кім істеді оны? Оны білмеймін бір мен. Сен қалай фермер ғой бұл? Жоқ, мен емес. Короче, бір житель тұрады гораның ана жағында. Сол жерде деген ол деген одиночный. Сол деген үнемі осы сағатпен управление жасап ойнағанды жақсы көреді. Сөйтіп ол деген қайтадан түн қылып қойған сондай бір аномалия. Өйткені енді октябрь деп қойған шығар, қатырып айтпайын. Короче, сол міне. Ой, житель, ой, мэр, кешір. Міне, осындай бір нәрсе. Еще мына жерде визор жасағысы келді ма? Мына черепті киіп аламыз. Достар, кешіріңіздер, мен кішкене ауырып тұрмын енді. Түсті ма? Түсті ма? Түскен сияқты мен, бірақ оны білмеймін, ешкім де білмейді, түсті ма, түспеді ма. Соны қалайсыңдар, жительдер? Мынау не? Заброшенный үй. Мәссаған, әдемі. Тағы да бір заброшенный үй. Кішкене леста деген жүріп көрейік. Сол енді октябрь енді. Біздің ауылда деген, мына ауылда деген, білмеймін, мэр деген айтып еді осылай бір Хэллоуин ешқашан тойламаймыз деп. Бірақ жительді либо сумасшедший ма, или оларға біреу приказать етті ма? Өйткені мэр де олардан контрольді алып, мэрден контрольді алып алды. Короче, сол. Еще, достар, музыка кішкене өзгерді. Анау бір ойынның бір музыкасын өзгертті кішкене. Сіздерге естіле ме, естілмей ме, мен білмеймін, бірақ маған естіліп отыр. Сол анау бір жительді айтып тұрған жоқ па? Мен оған бармаймын, өйткені желание жоқ қазір. Достар, мен анимацияларымды көріп жүрген шығарсыздар, өйткені оларды деген где то 30 минут жасаймын. Бұл шын, 30 минут жасайтын. Сол енді осыны бір күні тоқтату керек. Тоқтатады. Жаңа жыл басталады скоро, достар. Жаңа жыл скоро емес, бірақ бірақ та деген енді где то 2 ай қалды. 2 айдан кейін болды ивент. Декабрьда да бір ивент па, сондай бір вайп па, сондай нәрсе. Короче. Новогодний режим болады. Ал ертең тағы да бір видео түсіруге тырысамын, достар. Мен енді бүгін воскресенье. Воскресенье дегенде түсінетін шығарсыздар. Сол енді ана учебадан кейін мен деген видеоларды редко түсіре бастадым. Сосын подписаться етіп қойыңыздар үш, өтінемін. Жақсы, сау болыңыздар, достар. Лайк басыңдар, каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бүгін мен болған Бакс Майн. Және бүгін ауылда деген тыквенный праздник болды деймін. Жақсы, сау болыңыз.